Исатай Тайманлы халық азаттығы жолындағы күрескер. Осындай атаумен ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы аясында Батыр Исатай Тайманлының 230 жылдығына арналған республикалық ғылыми тәжірибелік онлайн конференция өтті. Ұлт тарихындағы ұлыға арнап тарихшы ғалымдар бас қосты. Оған Нұр Отан партиясы Атырау облыстық филиалы мұрындық болды. Қайсар қолбасшы Батыр Исатай Таймалының туғанына 230 жыл. Ел азаттығы жолында қол бастаған тұлғаның мерейтойы тәуелсіздіктің 30 жылдығымен тұспатыс келді. Осы ретте Нұр Отан партиясының өкілдері өңірде ғылыми практикалық конференция өткізді. Ұлыға арналған басқосуға тарихшы ғалымдар, өлкетанушылар қатысты. Жиын республикалық деңгейде ұйымдастырылды. Онлайн шара мақсаты қара халықтың қамы үшін азаттық жолында құрбан болған қолбасшылар туралы кеңінен насихаттау, дәріптеу. Исатай Тайманұлының туғанына 230 жыл, мынау керемет мерекемізбен тұспа-тұс келіп жатыр. Міне, бұл тарихи тұлғамыз, ұлтымыздың жаңағы ардақты перзенті өзінің үлкен өршілдігімен, батылдығымен, батырлығымен тарихта қалған. Міне, бұл тұлғамыз осыған дейінде де ұлығыланып, дәріптеліп, төңірегіндегі дерек-дәйектер барша Бұхараның назарына ұсынып келген рас, дей тұрғанмен де бұл төңіректе әлі ашылар жақ тарихи беттер көп ақ. Университеттің қабырғасында республикалық, тіпті республиканың тыс жерлерге ауқымын кеңейтіп отырған үлкен ғалымдардың бас қосуы ғылыми практикалық конференция өтуде. Сонда яқы Исатай Таймалының есімін ұлығылау мақсатында өңірде Исатай Батыр қорашылған болатын. Біздің Атырау қаласында өзім жетекшілігі етіп отырған Исатай Батыр қоры ашылған. Сонда демеушілерін қаражатымен. Бұл жерде әргімде әртүрлі түсініктер қалыптаспау керек. Бұл жерде мемлекеттік қаражат, бюджет, яулмаса басқалай нелер қатысы жоқ. Бұл таза ерікті осы бағытқа жанашыр азаматтардың демеушілік қолдауы. Мен жасалым жатқан нәрсе, бүгін сол жобаны ұсынып отырмыз. Бұл жобада жаңаға ең кірген әзірде пано қалыптасады, сөз жердегі Ақбұлақ шайқасының көрінісі, атауы болады. Осының бәрін әдей ұсынып отырған себебіміз бұқаралық ақпарат құралдары арқылы, әлеуметтік желдер арқылы әлі де кімде қандай ұсыныс бар. Ғалымдарда мүмкін айтатын пікірлер болар. Бәрлігі қабылданады. Тарих беттерінде өскелең ұрпақ ұмытпайтындай із қалдырған Исатай Тайманұлының ерлігісі қаймана қазақ үшін қашанды үлгі. Бүгінде өр тұлға туралы бірнеше зерттеулер жүргізілуде. Осы орайда профессор Амангелді Шамғонов Исатай Батырдың өмір жолы, ерлік істері мен ел есінде қалған естеліктер турасында әңгімеледі. Өте бір бұрын естілмеген жаңалықтар айтылды. Мысалы үшін алғанда Қабылдиновтың баяндамасында осы Бөкей ордасы құрылуының өзінде мына Францияның императоры Наполеон Бонапарттың да үлесі болғандығын айтылды. Бұл бұдан бұрын айтылмаған сөз болмаған нәрсе. Бұл жаңалық. Екінші мына Ожайыптың сөзінде жаңағы эстетизирленген шейтсайда кесененің қасында тағы да оның серіктері туралы жаңағы қосымша стерлер қою туралы мәселе айтылды. Осы жұмыстардың бәрі бейір жүзеге асырылады деген әңгіме болды. Басқосуға жиылған ғалымдар мерейтойға қатысты ұсыныс пікірлерімен де бөлісті. Түйіні сол, азаттық жолында құрбан болған ұлт батырының ерлігін келер ұрпақ ешқашан ұмытпауы тиіс. Әрі ата баба қанмен келген егемендікті әр азамат қастерлеуі тиіс. Рустам Құмаров, Тілек Қабылғұмаров, Атырау телеарнасы.